Армысыз көрермен, бұл бірге бір бағдарламасы. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы параволейболдан ұлттық құраманың капитаны Бауыржан Сартаев. Бауыржан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күй қалай жалпы? Тамаша, бәрі жақсы, ойдағыдай. Керемет. 5 мен 15 маусым аралығында Қытайда параволейболдан Азия чемпионаты өтеді. Сол чемпионатта өздеріңіз ұлттық құраманың атынан өнер көрсетесіздер. Сіз енді команда капитансыз. Дайындық қалай болды? Қайда дайындалдыңыздар жалпы? Енді Алла амандық етсе, ертең сол Қытайда өтетін Азия чемпионатына жол жүргелі отырмыз. Енді осы Азия чемпионатына тыңғылықты дайындалдық. Осыған бірлескен оқу жаттығу жиындарын өткіздік. Осы жақсы нәтижеге қол жеткізу мақсатында. Енді Алла бұйыртса, енді ол жақта да жақсы өнер көрсетіп, бір жоғарғы нәтижеге қол жеткіземіз деген ойдамын. Енді жігіттердің барлығы да тыңғылықты дайын. Осы енді бұйыртса жақсы бір нәтиже қол жеткіземіз деп ойлаймыз. Ал қай қалада дайындалдыңыздар? Шетелде ма? Біздер енді осы Астана қаласында оқу жаттығу жиынын өткіздік. Одан қалдымызса ресми мемлекетімен оқу жаттығу, одан кейін осы Америкада оқу жаттығу жиынын өткіздік. Осы негізгі мақсат осы Азия чемпионатына дайындық. Жақсы. Астанада осы жақында ғана параволейболдан 7-ші спартакиадада өздеріңіз жеңіске жеттіңіздер. Сіз Атырау командасының атынан қатыстыңыз, е? Бірінші орын алдыңыздар. Құтты болсын. Рахмет. Сол туралы айтып берсеңіз, енді неге сіз ол Атырау командасының атынан қатысып жүрсіз? 7-ші спартакиада осы Астана қаласында параволейболдан өтті осы. Оған Қазақстан бойынша 11 облыстан команда қатысты, 3 топқа бөлініп, сол. Енді ақтық кезеңде бұл жерде Қызылорда командасымен кездестік. Ойыншылары осы ұлттық құрамада өнер көрсетеді. Енді мен өзім Атырау облысынан қатысқан себебім осы туып өскен жерім Атырау қаласы. Осы 2011 жылдан бері сол Атырауда осы салада жұмыс жасап келе жатырмыз. Жақсы. Бауыржан мырза, 14 жыл бұрын мен өмір сүргім келмейді, өмір сүрмеймін дегеніңіз рас па? Және ол не үшін? Өзіңіздің бір өмірлік оқиғаңызбен бөліссеңіз. Әрине, енді бір сәт енді өткенге оралайық, шыны керек, ондай кез болған. Оны мойындаймыз. Оған негізгі себеп енді осындай бір жағдайға түсу ғой. Ол кезде жаспыз, 21 жастамыз. Енді әлі ештеңеден бейхабармыз дегендей. Енді дәрігерлер шешім қабылдап осындай аяғын кесу керек деген кезде, сол кезде солай айтқанмын. Енді бертін келе осындай ортаны көрдік. Өзіміз секілді жігіттермен тіл табысып, үйреніскеннен кейін бәрі де енді артта қалды, ұмытылды. Қазір Аллаға шүкір айтып жүріп жатырмыз. Яғни ауыр дерт дейсіз ғой, иә? Сосын аяқты кесіп тастауға тура келді. Тура келді, иә. Қарсы болған шығарсыз? Басында қарсы болдым, алдында да бір сұхбатымда айта кеттім. Негізі мен 2019 жылы алғаш ауырған кезде негізгі аяқты кесу болды. Сол кезде мен қарсы болып, содан басқа операциялар жасады. Ота сәтті шыққанмен енді жүріп тұруыма өте қиын болды. Содан 2 жыл уақыт өткіздім арада. Содан кейін осындай өзіміз мана жоғарыда айта кеткендей жігіттерді көргеннен кейін соларға қарап аяқсыз да өмір сүруге болатынына көз жеткізіп, содан кейін барып өзім шешім қабылдап, дәрігерлерге өзім еркіммен барып қолхат жаздым. Жалпы бірнеше рет операция жасалған екен, соңында бәрібір аяқты кесуге тура келген. Сонда сізді аяқтан айырған ол дәрігерлердің қателігі болды ма, әлде тағдыр ма? Жоқ, ол дәрігерлердің ешқандай қателігі емес. Мен өзім сол енді жұмыс бабымда жүріп сол ауырдым. Бұл айтса енді қазіргі қатерлі рак ауруы дейді, мысалы саркома ең басты себеп сол болды. Соны енді ұзаққа созып кішкене уақыт өткізіп, соңында 2011 жылы ота салдық. Сол уақыттарда қандай күй кештіңіз? Қатарластарыңыз мақсаттарына жетіп жатқан кезде сіз кәдімгідей 21 жасыңызда, жалындап тұрған шағыңызда сондай оқиғаға тап болдыңыз. Бір төрт қабырғаның
ішінде өзіңізбен өзіңіз қалып қойдыңыз ғой. әрине. Енді ол кезде қазір көзге елестету мүмкін емес, өте қиын кездер өтті, шыны керек оны. Бөлісіңізші. Қазір енді айтуға жеңіл, бірақ ол кезде енді шыны керек кәдімгідей енді бір адам бір қиналып, өмірден бір баз кешіп, алға қарай не болады, өзінің қатарларын бәрі көшеде қыдырып жүрген кезде сен үйде жатқан өте бір ауыр. Бұл кезде енді ең біріншіден осы достарымның осы көмегі болып, үйге келіп, жағдайыңды біліп, жайлап ортаға шығып, бір толыққанды өмір сүріп кетуге бір солардың септігі тиді. Керек. Ол кезде енді 2011 жылғы аяқты жоғалтқан кезде өте бір қиын сәттер өтті, шыны керек ол кезде. Кім сенді сол кезде? Жаныңызда болған адам? Жанында болған енді адам әкем болды. Енді шамалы толқып кеттім. Сол кісі енді бастан аяқ қасымда болды, емдеді, ауылдық шалғай жерде тұрды, сол келіп басқасында болды, осы қашан бір аяққа тұрып кеткенше осы менің қасымда болды. Әкем қазір өмірден өтіп кетті. Иман болсын. Анам екеуі, анам ауылда бүкіл мал жанды қарап, сондай бір қалай болғанда да осы мен аяққа тұрғызу болды. Мақсаттарына мен жетті деп ойлаймын. Бүкіл енді сол кезде қаражатын жұмсап, не істеп, қай жерде қандай не бар, қай жерде жақсы ем бар. Көтеріп сол жерде мысалы басында Атырау облысына, одан Астрахан көршілес, сол жер жақсы, ол жердің больницасына апарды, одан Ақтөбе облысына апарды. Мысалы жан жақта қай жерде қандай не бар, соның бәрін пайдаланып, осындай бір нәтижеге бір жақсы бір өмір сүріп кетуіме, бір жанымды аман алып қалуына бірден бір себепші болған жандар. Ол кезде енді бойдақпыз, ештеңеден көп мәніміз жоқ, хабарымыз жоқ дегенде. Енді басымызда енді. Осы Қытайдан тоже жарыстан келе жатқан кезде сондай бір хабар келді, ауылға жеткеннен кейін. Сол бірақ енді осындай бір жетістікке әйтеуір жеткенімді көрді, осындай команданың қатарына қосылғанымды көріп, әйтеуір бір мәз болып, марқайып, өзінің бір мақсатын орындағандай сезінді. Әкеңіз үшін де мықты болуға тура келді. Ол кісілердің де енді жігерін жасытпаған көріп, қаншама шауып жүрген еңбектер мен жағынан кері тартып атсам тағы олай да болмайды. Сондай бір кездер өтті енді. Қандай адам еді? Әкем өте керемет адам, ауылда мал шаруашылығымен айналысатын. Мен енді мектеп қабырғасын бітіргеннен кейін қалаға келдім. Әскер қатарында болып қалада тұрып жаттым. Енді сол кезде негізгі мақсатым сол қалада үй салып әкем шешемді көшіріп аламын деген ой болды. Сол ойымды, мақсаттың бәрін жүзеге асырып, қазір анамды көшіріп алдым, анам қолында. Осындай жақсы әйтеуір. Біреуден кем, біреуден артық жайлап өмір сүріп жатқан жайымыз бар. Сізді аяққа тұрғызған, аяғыңыздан айырылсаңыз да сондай қиын оқиғада қалыпқа келтірген ол бір адам болса, ол әкеңіз болып тұр ғой. Одан кейін енді осындай ортаға, мысалы команданың жігіттері, мысалы ең алғаш осы команданы көріп, мен тағдырлас мен сияқты адамдар көп екен, жалғыз мен емес, бұлайда өмір сүруге болатын, мен ең бірінші осы көріп, содан кейін өз еркіммен барып дәрігерге қолхат жаздым. Не деп? Осылай аяғымды кесуге ешқандай қарсылығым жоқ деп. Өзге жандарды көргеннен кейін. Соларды көргеннен кейін барып мен шешім қабылдадым. Оған дейін мен вообще қарсы болдым. Егер де мен наркозда жатқан кезде мен аяғым жоқ болатын соң, ары қарай өмір сүрмеймін. Ұйықтап бара жатып, наркоз солай айтып кететін. Қалай? Егер мен аяғым кесетін болса, мен ары қарай өмір сүрмеймін деп. Басында қиын болды, шыны керек, ол аяқтан айырылу дейтін. Ол қазір айтуға оңай ғой қазір. Қалай қиын болды, енді айтып берсеңіз. Енді өзіңіз ойлап қараңыз, шауып жүрген адам мысалы аяқтан айырылу дейтін бір одан кері бір
қалыпқа келіп аяққа тұрып кетудің өзі бір қиыны ғой. Ол көз алдыңа елестету мүмкін емес, оны шыны керек. Біздің қоғам қалай қабылдайды сізді? Бір кездері автобуста отырған жеріңізден тұрғызып жүргендер болған екен. Бір кездер болған. Мысалы, енді мен мүгедек екенмін деп мен кез келген адамға айта бермеймін ғой. Сол кезде бір автобуста бір үлкен кісі сөйлеп, сол неғып отырсың деген. Орнынан тұрғыз жоқ. Ол кезде мен тұрдым да жүре бердім, ешқандай қарсылық танытқан жоқпын. Жалпы негізі біздің қоғамда именно мүмкіндігі шектеулі жандарға деген көзқарас өте төмен. Өте төмен. Басқа елдермен салыстырғанда енді біздер қазіргі таңда енді жан-жаққа шығып, басқа елдермен салыстырмалы түрде қарағанда бізде өте төмен. Мысалы, біз протез, мысалы, шортимен, мысалы, қысқа жүру просто қиын. Мысалға, ол біз үшін қиын емес, адамдардың көзқарасы қиындық туғызады да, саған басқаша көзқараспен қарайды. Мүсіркеп қарайды. Мүсіркеп андай аяушылық танытқан сияқты бір қиын, бір сондай бір адамдардың көзқарасы тұрған кезде сен уже бір еркін алып жүру қиын. Бізде сол жағы кішкене өте төмен. Басқа елдерде онда ешқандай не жоқ. Сіз енді шет елдерге шығып жүрсіз ғой. Елге келген кезде, мысалы, елде жүрген кезде аяғыңызды протезді жасырып жүруге мәжбүр боласыз ба? Айналамда білетін адам білет, бәрі. Мен енді басқа ортада, мысалы, мен спокойно жүре беремін, мен ешқашан жасырмаймын. Білетін адам білет, білмейтін адам енді айналып өте береді ғой. Мен мысалы, бірақ енді аяғым протез емес деп жасырған күнім болған жоқ. Неге олай қабылдағысы келмейді әлде? Қоғам неге олай қарайды деп ойлайсыз? Басым көпшілігі солай, мысалға. Сондай бір көзқараспен бір қарап, сен көзбен біраз жерге шейін шығарып салады, мысалы. Бұрылып қарайды десеңші. Мысалы, сізге де көшеде бір сөйтіп қарап өтеді, сізді бір ыңғайсызданып қаласың, не қарап тұрсың деген сияқты. Бізге тоже сондай бір не болады да. Оған дейін деп волейбол ойнап жүрген екенсіз, кейін параволейболға ауыстыңыз ғой. Жалпы отырып волейбол ойнау мүмкін емес деп көрінген жоқ па сізге? Бұл волейболда, жалпы отырып ойнайтын волейболды мен алдында бір сұхбатында да айта кеткен. Мектеп қабырғасынан білемін, көріп жүрмін, сырттай ойындарды көресің. Мысалы, сол ертерек мысалы білген арқасы ондай қаттық бір қиындық туғызған жоқ. Ал неге дәл сол отырып ойнайтын волейболға келдіңіз? Басқа спорт түрлері де көп қой. Командалық спорт түрі мысалы бұл. Енді волейбол енді мана айта кеттік қой. Жақын жанында, мысалы, мектеп қабырғасында жүргенде ойнағаннан кейін енді бір маған бір осы бір өзім бір жақын тартып, осыны алып кете аламын деген ойменен, мысалы, сол себепті келдім. Мысалы, адам әрбір қабілеті болады. Мысалы, мен басқа жерге барсам, может, оны жалғастырып кете алмаспын, басқа спорт түрін, мысалы. Осы волейбол жақсы осындай. Командалық ойында бір-бірін түсіну жалпы қалай болады? Енді 6 адам ойнаймыз ғой. Бәріміз енді ымыра бірлікте дейді ғой. Жеңіс қай жерде де сол бірлігі бекем жерде ғой, шыны керек. Сол жерде енді алтауымыз 6 жаққа тартсақ тағы болмайды ол жерде. Сол жерде енді команда ішінде бір жақ адам бас, бір жеңнен қол шығарып, сондай бір татулықтың, сондай бірліктің арқасында бір сондай жетістікке жетіп жатты деп ойлаймын. Сіздерді не біріктіреді деп ойлайсыз? Мақсат па әлде жан жарасы ма? Бізді ең біріктіретін спорт. Спорт арқылы біріктік. Мысалы, жан жақтан келіп жатқан олар спорт болмаса бір-бірімізді көрмес едік, мысалға, бір-бірімізді танымас едік. Осы спорт бізді біріктіріп жатқан. Қазір бір отбасындайсыздар. Да, бір отбасындаймыз. Жақсы. Осы параволейболдың арқасында сіз былтыр Парижге барып келдіңіз, Паралимпиадаға қатыстыңыздар, иә? Командалық есеп бойынша 5-ші орындасыздар. Жалпы айтып өтсеңіз, қалай болды? Бұл 28 жылдан кейін алғаш рет қатысуы құраманың, яғни тарихи сәт деуге болады. Тарихи сәт. Ол енді Парижге бардық, Олимпиаданың аурасын сезіндік, қандай болатын, осы күнге шейін қаншама жыл армандап келдік. Бір көрсек, енді спортшының ең негізгі мақсаты осы Олимпиаданы бағындыру ғой. Сол мақсатты қаншама тер жұмсадық. Әйтеуір шүкір нәтижесін көріп, осы былтыр Парижге барып, Олимпиаданы көріп, өзімнің шама шарқым жеткен сол жерде ойын өнерін көрсетіп, ойдағыдай бір жақсы. 5-ші орын деген өте жақсы нәтиже, қаншама елдің арасынан. Ол жерде енді іріктеліп, Олимпиада 8 команда қатысады, әлем бойынша. Соның ішінде енді 5-ші орын алдық, шүкір енді.
ол жердегі командалардың барлығы мықты. Центр Минатай деген әлемнің мықты командалары. Солардың ортасында әйтеуір біздің де орнымыз бар екен. Бізді біліп жүрсін дегенде әйтеуір 5-ші орынға тұрақтадық әйтеуір. Шүкір. Париж төріне шыққан кезде нені ойладыңыз? Қандай ойлар еске түсті? Енді қаншама жыл арманда мен жеткеннен кейін ол жерде не болғанда да болса артымызда қаншама халық тұр, қаншама ел тұр, бізге үміт артып отыр барлығы. Бұлар ана жаққа барып қандай ойын ойнайды екен, қалай болар екен деген енді барлығында енді уайымы бар ғой. Солардың барлығын бір қуантсақ екен, бір жақсы нәтижеге қол жеткізсек екен, қалай болғанда да солардың бір сенімін ақтап, бір үмітін ақтап, бір көңілдерін марқайтсақ деген ниет болды. Негізгі мақсат сол жерде енді. Мықты командалар барлығы да енді өзіміздің кездескен командалардың бәрімен енді тең дәрежеде ойын өнерін көрсеттік. Ол жерде енді шын мықтыға тұсау жоқ деймін. Сол енді мықтылар шықты ол жерде енді іріктеліп. Біздер енді шүкір 5-ші орын енді. Соған лайықты болған барымыз деп ойлаймын енді. Алдағы уақытта енді оны да жақсартып, одан да жақсы нәтижеге қол жеткізеріміз мүмкін. Сіз команда капитаны ретінде қалай жігерлендіресіз спортшыларды? Бұл жерде енді не болғанда да, мысалға, қандай жағдай болмасын енді алға ұмтылу керек қой. Ол жерде енді біреу бірдеңе айтты екен, или тағы бірдеңе екен деп ол жерде жасып бір отырып қалмайын. Қалғанда да соның бәрін манағыдай ынталандырып сол жерде ойнайық, қаншама ел қарап тұр. Сол себептен жақсы айтып жігіттердің барлығы да өздерінің шама шарқы жеткенше ойын өнерін көрсетіп бір алға ұмтылып жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Сіз бір жазбаңызда былай жазған екенсіз: қымбат көлік мініп алып менсінбейтін жандар көп бұл өмірде, сіз кім дейтін депсіз. Және бір әдемі қымбат көліктің жанында суретке түсіп арманыңыз жазып кеткен екенсіз. Сол арманыңыз орындалған сияқты. Қаншама көлік ауыстырып үлгердіңіз осы уақытқа дейін? Бұл осы жазбаны осы Астана қаласында ойын сауық орталығынан көріп сол кезде жазған бір. Енді шыны керек, қазір қымбат көлік мініп алып, мысалы, менсінбей бір амандасып жатсаң өзің бар, сен кімсің деп тұратын, мысалы, сол кезде жазған. Бізге де уақыт келер тізген дейтін деп. Енді шүкір әйтеуір қазір 4-5 көлік ауыстырдым. Уақыт келді. Уақыт келді, шүкір, бәріне де қол жеткізіп жатыр осы спорттың арқасында. Сондай бір жақсы нәтижелерге. Қазір ондай жандар жоқ шығар, сіз кім дейтін менсінбей қарайтын? Шүкір әйтеуір. Бәрі әйтеуір тең дәрежеде жақсы әйтеуір, бәрі қарым-қатынас, көзқарас барлығы да өзгереді ғой. Бауыржан мырза, мынандай сұрақ: мықты болу үшін бұл өмірде не маңызды? Дене ма, әлде рух па? Бұл менің ойымша, жеке ойымша, рух. Адам өз-өзін жеңіп, өз-өзін рухтандырып бір несі ең мықты адам мен үшін сол адам. Өз-өзін жеңе білген адам мен үшін. Ал дене? Дене ол мен үшін екінші орында, мысалы. Ал сен мысалы айтады ғой, қуыс кеуде қаншама денең болып, ішінде рухың, мысалы, жігерің жоқ болса, одан мен айта алмаймын, ол мықты адам деп. Сіз үшін не маңызды? Медаль ма, әлде өзіңізді жеңу болды ма? Адам өз-өзін жеңсе, мысалы, қандай жағдай болмасын, ол не айтады, мысалы, жоғарыда айтады, аяқтан айырылып қалды. Басқа біреуіне басқаша жағдай мүмкін, басқа проблемаға жететін, ол адам өз-өзін қолын жасап жатады, неше түрлі жағдайлар болып жатыр. Адам сол кезде өзін-өзін жеңе білу, өзін-өзін жеңген адам ол. Сіз қалай жеңдіңіз? Құпиясымен бөлісіңізші. Мен енді ең бірінші мен өз-өзімді шыны керек, басында жегедей жеп қойдым ішкі жанымнан, мысалы. Ауырмастан бұрын үлкен салмақ ауырғаннан кейін салмағым түсіп, біраз неге шейін. Сондай жағдайда осы айтып кеттім ғой, команданың несі көп көмегін тигізген. Яғни біріншіден өзіңізді жегідей жедіңіз, стресс болды. Одан кейінгі сатылар ше? Одан кейін жайлап осы аяққа тұрып, осы команданы көріп, өз-өзімді жігерлендіріп, менде де осылай жүре аламын екен, менде де осындай нәтижеге қол жеткіземін деп, солай мысалы екінші өмір сыйлағандай болып қарасаңыз. Сол арқылы мен әлі күнге шейін айтамын, волейбол мысалы екінші өмір сыйлады мысалы. Қазір бақыттысыз ба? Әрине, шүкір. Жалпы жеке өміріңіз туралы айтып берсеңіз, сіз сол оқиғадан кейін
өмірлік жарыңызды таптыңыз, қалай таныстыңыздар, ол кісі қандай кісі? Иә, сол енді ең негізгі уайым сол кезде аяқ жоғалтқанда мен ертеңгі күні болады ғой, енді уайым емес, маған кім қарайды, Қалай үйленемін? қалай не істеймін, қалай жанұялы боламын деп. Енді содан сөйтіп жүрген кезде әйтеуір жайлап мына жігерлем аяққа тұрдық, жарыстарға шықтық. Сол бір күні сол жолдасымды кездестірдім, сонымен танысып. Қалай кездестірдіңіз? Енді оның ұзақ өзіндік тарихы бар. Қысқаша қылып айтып берсеңізші. Ол кісі енді бір жерде бас есепші бухгалтер болып жасайды. Сол кеңсеге мен де бір себептермен барып қалып, сондай бір жағдайлармен танысып, ары қарай сөз байласып дегенде жақсы. Сізді тоқтай қабылдады, иә? Айттыңыз ғой, бірінші? Иә. Бірінші айттым, осылай. Не деді? Енді бірінші көрген адам кішкене бір тосырқап қалды кішкене. Бірақ енді бәріне де уақыт қой, еңбектің уақыт деймші. Соны жайлап уақыт өте келе үйренісіп, білісіп, ата-анасымен танысып, мән-жайдың барлығын түсінікті ол айтып, соны айтып, қазір шүкірміз. Сол кісімен өмір сүріп жатқан жайымыз. 4 баланың әкесіз. Иә. Жақсы. Ал үйде кім есепші? Бас есепші. Ол тек жұмыста бас есепші. Үйде өзіңіз ұстайсыз, иә, ақшаны? Иә. Жақсы. Өзіңізді жеңімпаз ретінде қашан қай сәттен бастап есептедіңіз? Жеңіс тұғырына көтерілген кезде ма, әлде қалай? Мен өзім жеңімпаз, енді алғаш келген кезде командаға мен мысалы қосылып құрамыз да, заменде отыратын болдық. Сол кезде де жеңіске жетіп өтеді. Сол кезде де қуанғанмен, бірақ өзімді біртүрлі сезінетін, мен қашан бір өзім бір терлеп, бір еңбегін сіңіріп жетпей, ол маған біртүрлі андай ыңғайсыз көрінетін болды. Жайлап енді уақыт өте келе, сол негізгі құрамға еніп, сол енді сонымен тері төгіп, сол кезде жеңістің қандай қиындықпен келетінін сезіндім. Дәмін сезіндіңіз. Ал жалпы өмірде ше? Жеңімпаз ретінде мына өмірде жеңдім деген сәт қай кез? Әлде өзіңізді жеңген сәт? Сол енді манағы операциядан кейін ғой енді бәрін содан кейін сол кезде ойлаймын өзім жеңіп жаңа өмір бастағандай бір. Ол енді түбегейлі адам өмірін өзгертті ғой, шыны керек. Оның алдында мен кім едім, одан кейін кіммін деген сияқты сұрақтар мазалайды. Өмірдің мәнін сол сәттен бастап ұқтыңыз ба? Қашан ұқтыңыз? Адамның алдында неше түрлі ертеңгі не болатынын да білмейді адам, мысалға, шыны керек. Бүгін барымыз, ертең тағы қағасың. Енді сол кезде енді менде мұндай жағдайға түспестен бұрын мен де мысалы ойламаппын, мынандай жағдайға түсем, ертең не болады. Енді осындай бір сәттен келіп, осы сәттен шыққанда енді түсіндім, адам басынан қандай бір жағдайлар келіп кетпейтін, мысалы ер жігіттің бәріне де сол себепті бәріне де дайын болу керек, бәріне де жеңе білу керек, қандай жағдай болмасын, барлығына төтеп беру керек деп ойлаймын. Сіз үшін өмірдің мәні неде екен? Өмірдің мәні өз-өзін адам жеңе білу керек. Күресте дейсіз. Күресе білу керек. Ал нені армандайсыз осы күні? Бар ма арман? Көп шығар? Иә, армандар көп қой енді. Иә, соның маңыздысы. Армансыз адам айтады, қанатсыз құспен тең деп, армандай білу керек, армандар қашанда орындалады. Енді осы негізгі спорттағы арманым осы олимпиадада бір жүлдегерлер қатарынан көріну. Олимпиадаға барып, сол жетсем сол арман. Сол арманыңызға жетіңіз. Енді кез келген жанда бір әттеген ай дейтін дүние болады ғой. Сізде ше қандай да бір өкініш бар ма? Іште қалған. Онда енді дөп басып мына жерде бармағым тістеп қалдым, мына жерде өкіндім дейтін сәт қазір есіме оралып отқан жоқ енді. Күнделікті тіршілікте болады ғой, мына жерде былай істеуім керек еді деген сияқты, енді бірақ ауыз толтырып айтатындай ондай бір не болған жоқ. Ондай қоғамдағы мүгедектігі бар жандардың мәселесіне тоқталсақ, бұл салада қандай проблемалар бар? Енді мүмкіндігі шектеулі жандардың мысалға әртүрлі санаты бар. Мысалға біздер енді шүкірміз ғой, өзімді айтор есептемеймін, мүмкіншілігі баратын жеріміз барамыз, жүреміз, елғатар ешқандай біздер ештеңе не істеп жатқан жоқпыз. Мысалы енді қоғамда енді коляскамен жүретін адамдар бар, оларға мысалға көшеде жүру несі өте қиын, ондай
барлық жерде қарастырылмаған ғой шыны керек енді. Әрненің өзінің бір қиыншылықтары бар ғой шыны керек. Мысалы біздер енді протезбен жүреміз көбіне, біздің де ойлаймыз басқа енді шетелдерге барғанда біздің протезді салыстыруға вообще келмейді мысалға. Қандай? Біз өте төмен мысалға. Соны ойлайсың. Бізге де осындай бір жағдайлар қарастырылып мысалға. Неге бір жақсы бір протез жасап бермеске, соған неге қаржы бөлмеске, сол себепті ұсыныстар да жасалып жатыр жоғарыға. Хаттар да жолданып жатыр енді. Алда уақытта енді бір шешім табады дейтін үміттеміз. Енді бүгінгі таңда ешқандай әлі нәтижеге қол жеткізе қойған жоқпыз. Жүріп тұру жағынан ше қалай? Қоғамдық орталарда. Енді сіз болмасаңыз да қатарластарыңыз, өзіңіздің командаластарыңыз бар ғой. Басқа спортшыларды байқайсыз. Қандай да бір қиындықтар туып жата ма жүріп тұру жағынан, мысалы қоғамда, қоғамдық орындарда? Шүкір, барлығы енді протезде жүрген жігіттер енді барлығы да енді діттеген жеріне жете алады, жүре алады, ешқандай ең негізгі мақсат, негізгі проблеманың бірі біз енді протез ғой, сол енді жақсы протез жасалса дейтін, мысалы жақсы протездер жүріп тұруға қолайлы, мысалы аяққа ыңғайлы деген сияқты сондай бір нелер жасалса дейтін үміт бар сондай. Шетелде қалай көрдіңіз ғой сіз? Нендей айырмашылығы бар екеуінің? Олардың енді технологиясы ғой, технологиясы басқаша. Олардікі жақсы, мысалы. Мен қалай салыстырмалы түрде айтсам, иномаркмен мысалы бір не машина сияқты, мысалы екеуін салыстыра алмайсыз сол сияқты. Олардың несі сондай. Қазір протезді қиын емес па? Жүріп тұру, шешкен кезде аяқ ауыру деген секілді қызарып? Жоқ, енді бәріне де үйренеді ғой адам, бәріне де үйреніп кетті енді. Енді ешқандай қиындық тудырып жатқан жоқ бүгінгі таңда әйтеуір шүкірміз. Балаларыңыз жайлы айтсаңыз, қандай ең басты кеңес айтасыз? Балаларыңызға үнемі айтып отырады дүние қандай? Енді адам болып келгеннен кейін адам болып өту ол қандай бір болмасын енді. Жақсы оқып, жақсы білім алып, енді бүгінгі таңда білімге көп көңіл бөлініп жатыр енді. Білімсіз адам енді болашақта енді болашағы бұлыңғыр деп ойлаймын шыны керек. Білімсіз ешқай жерге де бара алмайды мысалы. Сол себептен сол балалардың сол сабағын, тәрбиесіне көп көңіл бөліп. Қандай әкесіз? Жұлдыз әкесі ба? Жоқ, ондай қарапайым ғой. Қарапайым отбасынан шыққан қарапайым екен енді. Жақсы. Енді соңғы сұрақ болсын, жалпы мына волейболға келудің өзінің бір қызығы бар шығар. Қалай келдіңіз? Кім көмектесті? Енді кіріп кету де оңай емес қой ұлттық құрамаға. Бір күн мынандай қызық болды. Енді аяқ ауырып, бірақ енді өз еркімнен бара қойған жоқпын. Мысалы волейбол білемін де, бірақ ол мен тек қана аяғы жоқ адамдарды қабылдайды деп жүрмей жүрген. Менің аяғым бар, мен қабылдамайды деп. Содан бір күні қасында жолдас балам екеуміз соңғы рет больницаға барып тексерістен өтеміз. Тексерістен өтіп, осы жерге айтамын, мен ауылға кетемін, ауылға барып кішкене демаламын, қаладан шаршап кеттім. Содан сөйтіп тұрғанда бұрын мектеп қабырғасында берген дене шынықтырған ағайым кездесіп қалды. Ол мені көрді, шошып кетті, сен аяғыңа не болды, осылай. Мен ешқандай Досақай Оңғарбек дейтін ағайым ол, сол кісі көрді. Мен сен мынандай жағдайға түскен білген жоқпын. Сен осындай білесің бе? Баяғыдан біле. Барам я, кел осындай. Сол кісі сол жерден көрді. Сағат бір 11:30 ма, әуіткестік 2-де сол спорт залда болды. Содан бастап ары қарай ауылда қалды, басқасында қалды. Сол ең бір әлі күнге шейін еске салып айтамын. Керек адам уақытында жолығып тұр екен. Мен мысалы сол жерде больницаға бармай қалсам не болады? Адам бір тағдыр ғой, соның бәрін бір сәйкестендіріп сол жерге кездестіріп, бір өмірдің сценарийі. Сондай бір сәттер болды. Ары қарай сол күннен бастап жаттығу. Мен осы күнге дейін жүрмін десеңші спортта, 2011 жылдың 7 ақпаны барған күні. Ең алғаш барған, әлі күнге шейін есімде. 7 ақпан күні бардым, сол жерде енді бүгін бас бапкеріміз Тахауов Бауыржан Бақытұлы жылы құшағын жайып қарсы алып, сол жерде форма беріп, сол форманы ауылдың өзі өйтіп көріп, соның өзі үлкен мәртебе ғой, мысалы. Өз-өзіңді бір кәдімгі менде бір біреуге керек екенмін ғой дегенде бір сезім пайда болды. Содан ары қарай, содан кеттік. Бүгінгі таңға шейін жалғасып келе жатыр енді.
яғни сіз бәрін тастап ауылға кетем дедіңіз, өмір сүргім келмейді дедіңіз. Иә. Соңында өзіңізді керек екеніңізді сезінген кезде ғана барып өзгердіңіз ба? Осының бәрін көріп осындар енді осы жағдайлар ғой мен өмірімді өзгертті. Может, не істемесем басқаша болар ма еді мысалы, өзім де білмеймін мысалы. Жақсы. Сіздің Сіздің өзіңіздің миссияңызды таптыңыз сонымен. Иә. Осы спорттың арқасында осы байлап жүріп жатырмыз енді. Арманыңызға жетіңіз, алдағы уақытта өтетін Азия чемпионатында командаға жеңіс тілейміз. Амандықта жүздесейік. Рахмет көп. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі шығарылымды аяқтаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.